О, ең жақсы көретін менің Азаттық радиосының әні. Айта беріңіз. Бізде мынандай сұрақ бар еді. Мынау Қытайда жақындары қамалған этникалық қазақтар Алматыдағы Қытай консулдығының алдында күнде наразылық өткізіп жатыр. Жалпы осы мәселені шешу үшін парламент не істеп жатыр? Парламентте ол енді әлі қаралып басталған жоқ. Бірақ жалпы енді ол енді менің өз ойымды айтып кетейін енді парламентте парламент үшін бұған енді көңіл бөлуіміз керек. Біздер енді қоғам болып, ел болып, халық болып парламент депутаттары енді халықтан сайланған ғой. Бұл мәселені енді көтеруге біз белсене кірісуіміз керек. Қорғауымыз керек өз халқымызды. Олар мен ойлаймын, мынау сот органдарына беру керек деп ойлаймын өздерінің талаптарын, сонда сот оның игілігін қарайды ғой деп. Сонда дұрыс, егер сол сот шешімі дұрыс болмай жатса, онда парламент қарауына болатын шығар. Олар осыған дейін бірнеше рет сотқа да шағымданған, халықаралық ұйымдарға да жазып жатыр адамдар. Сол соттың шешімдері бар ма сізде? Ол мәселе әлі парламенттің күн тәртібінде жоқ. Депутаттардың бұлай жеке сауал жолдауға мүмкіндігі жоқ па сонда? Мүмкіндігі бар ғой, дайындап жатқан шығар кейбір депутаттар. Олар үшін жауап бере алмаймын. Өзіңізше? Бұл мәселені зерттеу керек, дайындалу керек дұрыстап. Сосын қарайық мәселені. Ат үсті мәселе көтеруге болмайды ғой. Ат үсті деп санайсыз ба? Бұл 3 жылдан бері халықаралық деңгейде талқыланып жатыр. Жан-жақтан зерттеп дегенім ғой. Мәселені жан-жақтан зерттеп қарап, содан кейін барып өзіміздің мемлекеттің ұстанымы бар деген сияқты. Бүгін біз басқа сұрақтар көтердік қой. Пленар неде? Иә, көрдім. Өте өзекті мәселе көтерілді. Бұл өзекті емес деп ойлайсыз ба? Бұл мәселе өзекті емес деп ойлайсыз. Бұл да өзекті ғой, бірақ та мен шынымды айтсам, қай жерде болып жатыр ол? Мен жазбаса жабылдым, мен толық жауап берейін. Жалпы жақындары қамалған этникалық қазақтар тобы. Тіл жөнінде жиналыс күтіп отырмын, кешігіп отырмын. Ал дейсіз? Мынау жақындары қамалған этникалық қазақтарша олар не істеу керек, қалай шешілу керек бұл мәселе жалпы? Бұл үкіметтік дәрежеде шешілу керек. Депутат сауал жасаймыз. Жалпы осы мәселе шешу үшін парламент не істеп жатыр? Қазір біздер қалай көресіз, парламентте қаралу керек пе бұл мәселе? Жоқ.